Мектептердегі әжетханаларға қатысты жаңа талап келер жылдан бастап күшіне енеді. Енді ұлттық стандартқа сай білім беру мекемелерінде қыздарға және ұлдарға арналған жеке гигиена кабиналары болуы тиіс. Олар ғимараттың әр қабатында орналасу керек. Тағы қызметкерлердің өздерінің де жеке дәретханасы болуы талап етіледі. Бұл оқушылардың қауіпсіздігін арттыруға мүмкіндік береді дейді жауаптылар. Бұдан бөлек мектептерде ерекше қажеттіліктері бар оқушылар үшін де тиісті инклюзивті талаптар ескеріледі. Әзірге бұл аталған стандартты мектеп башлығы ерікті түрде енгізет. Кейін талаптар барлығына бірдей міндетті болады дейді техникалық реттеу және метрология комитетінің өкілдері. Ауылдық жерлерде далада орналастырылатын дәретханалар туралы жазылған. Яғни балалар мектептің ішінен киімсіз шығып кетпеуі қарастырылған толықтай. Яғни мектептің ішінен шыға берістен туалетке қарай, дәретханаға қарай жаңа коридор қарастырылуы тиіс. Балалар жеңіл шықпас үшін, ауырмас үшін жеке коридормен дәретханаға өту қарастырылуы тиіс.